Мемлекеттік сатып алу мәселелері бойынша заңнамаларда олқылықтар көп. Аталған құжатты талқылау барысында мәжіліс төрағасы осылай деді. Енгізілген түзетулер мемлекеттік сатып алу заңнамасын жетілдіруді, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін азайтумен бір жерден сатып алудың жолын кесуге бағытталған. Президент жолдауында айтылған бұл бастамалар енді іс жүзінде жүзеге асуы тиіс. Барлығы сапасыз жоспарлаудан басталады. Бұл байқау құжаттамаларына қатысты. Президент 1-ші қыркүйектегі халыққа арнаған жолдауында былай деді. 2018 жылы мемлекеттік сатып алудың көлемі 4,4 триллион теңге болды. Оның 3,3 триллионы немесе 75% бәсекелестік ортада болмаған. Сондықтан депутаттар бір көзден сатып алу мүмкіндігін алып тастауды ұсынып отыр.